өтірік, қамелетке толмаған ғашығы нес? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Масқара. Қазым ұрсадан мұндайды күтпей бедік. Ол тіпті балиғатқа да толмаған. Селин ханымнан да күші. Қазым ұрзаға не болды? Әкелші, әкел бер. Шығыңдар, жылдам. Не болып жатыр? Оқы, не болып жатқанын өзің қара. Қазым Егеменнің кәмелетке толмаған ғашығы. Бұл не тағы? Бұл жеркенішті нәрсені неге маған көрсетіп тұрсың? Бұл Эдже, сенің сіңілің. Бұл не сандырақ? Не айтқаныңды өзің түсінесің бе? Менің сіңілім әкесінде адаммен? Мұның барып тұрған жал емес пе? Тамаша сұрақ. Мен де жауабын білгім келеді. Кеттік. Бірдеңе білетін болсаң, маған да айт. Қане? Хазан, анаңның бұған қатысы бар ма? Сен шектен шығып барасың. Мен бұл жайлы әкеммен сөйлесу үшін жеке жайға барам. Сен де менімен бірге барасың. Анаңды да, сіңіліңді де ол жерден әкетесің дереу. Сендер жұмыстарыңды істеңдер. Бері қара. Сенің әкеңнің қандай адам екенін білмеймін, бірақ менің сіңілім әлі кішкентай бала. Бала екенін білем, жаңалықта да солай жазылған. Мұнысы несі? Қарғы сатқыр, не істеп жүрсіңдер өзі? Мынау сенің туған күніңе сыйлық. Қажеті жоқ еді. Туған күніңе кішігірім сыйлық. Туған күн иесіне сыйлық берілуі тиіс. Ал. Анамның сізбен саудаласқанын естідім.
Маған сізден ештеңе керек емес. Бір тиынды. Маған тек балама әке болатын адам керек. Кешір мені, Севинч. Кешірші. Қалыңдықты танисың ба? Мынау жаңа піскен бе? Жаңа піскен? Жақсы, сонда салып беріңіз. Қазір салып берем. Жаным менің. 18 жасыңды осылай тойлағаның ба? Әджем менің. Мұныңыз не, ханым?
Қазым егеменнің кәмелетке толмаған ғашығы. Газетімді бересіз бе, ханым? Берғыра, бұл анаңның қитыр құлығы болса? Әкеңнің кіммен кездесіп жүргенін білмеймін. Бірақ газетте тұрған менің сіңілім емес. Түсінікті ме? Анам мен сіңіліңмен мұндай жеркенішті айып тағуыңа жол бермеймін. Өтірік болып шықсын деп тілейік. Көреміз. Әкеңе не істейтініңді білмеймін. Бірақ мен сіңілімнің қолынан ұстаймын да, оны жеркенішті жеке жайдан әкетем. Түсінікті ме? Әкетем. Егер ол әлгі кішкентай мыстан болса, онда мен пазилетті өлтірем, әпке. Бұл жолы оны аяп жатпайым. Біткен жер осы. Өлтірем. Сіздер некені тіркеуге жазбаша түрде өтініш түсірдіңіздер. Біз бәрін тексердік. Сөйтіп, сіздердің некелеріңізге бүгіт болатын ештеңе таппадық. Енді некеге тұруға келісетіндеріңізді куәгерлердің көзінше тағы бір рет ауызша растауларыңыз қажет. Әджі, сенімдісің бе? Дереу орныңнан тұр. Тоқтатыңдар. Эдже, тұр. Сен оларды қалай үйлендірдің? Бұл некені қалай тіркедің? Ханым, сабыр етіңіз. Некені жойыңыз. Ханым, өтінем. Жаныңның барында жазбаны өшіріп таста. Хазан. Есіңіз дұрыс па? Көздеріңіз соқыр ма? Ол әлі бала. Кәмелетке толмаған. Сен оның әкесіндей адамсың. Құттықтаймын. Әке. Синан. Мұны істеген сен бе? Мұны сен істедің. Эдже сенің рұқсатыңсыз некеге тұрмас еді. Ол әлі бала ғой, бала. Мен бала емеспін.
Бала емеспін, естіп тұрсың ба? Сенің сіңлің кеше түнде бой жетті. Бой жетті. Сен жарнамаға түсіп жатқанда, сіңлің жалғыз өзі туған күнін өткізді. Бой жетті. Әке, алдымен менімен сөйлесіңіз. Екеуміз сөйлесек қайтеді? Әдже, қызым. Әдже, қызым, сабыр ет. Жылама, қызым. Боларс, болды. Сен некеге тұрдың. Жылама. Анаң сенің қасыңда. Қорықпа, жан. Жылама. Жылама маған! Тыңда. Сен әлі де ол жыған жатсың. Бір түннің ішінде бой жетіп кеттім дегеніңе сенбейм. Ұқтың ба? Сақинаны шеш. Шеш. Әйтпесе қолыңды сындырам. Жібер! Шеш, әйтпесе қолыңды сындырам. Саусағын сындырасың. Жібермейм. Жібермейм. Ол менің сіңілім. Сіңілімді сенің де, ана еркектің де қасында қалдырмайым. Жүр, біз кеттік. Мен еш қайда бармайым. Мен еш қайда бармаймын. Енді менің үйім осы. Естіп тұрмысың? Мен осы үйдің адамымын. Мен енді бір кезде бас сауғалап, паналаған үйімнің ханымын айналдым. Енді мен еш қайда кетпейм. Жағдайдың осылай өрбігенін қалаған жоқпын. Сендерге басқаша айтып жеткізем деп жүредім. Сонда қалай айтпақ болдың, әке? Біз мұны қайдан және қалай естіредік? Өз көзімізбен көрмегенде бәлкі сенбес пе едік? Әлде сен бізді тойыңа некелесуден кейін шақырмақ болдың ба? Гөкха мұнда жоқ. Селин де әлі естіген жоқ. Олар естісе не болары бір құдайға аян. Енді бізге не істе дейсің? Уыздай жап жас. Сұлу шешемізді қалай қабылдар екенбіз, әке? Сіз мұнда тұруға міндеттемесіз, Гөкха мырза. Онымен сөйлеспесеңіз де болады. Осында боламын, ешқайда кетпеймін. Мен оның көзіне тіке қарап тұрып ажырассам, ұқтың ба? Сор қайнаған жан жармай. Мына жаңалықты естіген кезде қалай ажырасқаныңды көрерміз. Мен ашайын, Гөкха мырза. Сәлем. Бүгін күн тамылжып тұр. Және ол бізге түрлі тосын сый дайындап қойған. Тосын сыйың өзіңе, Ясемин. Анаған қол қой. Сен менен соқыр тиындалмайсың. Кейде сені аяп кетем. Айтқаным айдай келді. Сен айналаңда не болып жатқанынан бейхабарсың. Сенің орныңда болсам, ажырасам деп шала бүлінбей, әкемді құтқарумен айналысар едім. Бұл не? Мұнау не дейім, Ясемин? Мұны ұйымдастырған сен бе? Сен бе жала жапқан? Мұны таратқан сенсің бе дейін? Гөкха мырза! Жібер! Одан да әкеңді жөндеп ал. Осы үшін сазайын тартасың әлі. Тез әкең ешет, елгезек балақай. Газет оқып бекен, сұрашы. Бар. Мұнаған қол қойдыр. Қалайда қоятын болсын. Мертігіп қалған жоқсыз ба, Ясемин ханым?
Жоқ. Сен мен әуреленіп жүргенде, әкем не істеп қойған? Менің үйімде, біздің үйде, әлгі салпетекпен әуейі болған ба? Не білдірді екен? Осынша күйіп сетініңді білгенде, тіркеуге алдын ала шақырар едім. Онсыз да тойға баратындай жасанып алыпсың. Сенің есің ауысқан. Шын айтам, есің дұрыс емес. Мен бе? Неге? Меніңше екеуміздің де деніміз сау. Солай ма, анашым? Көрдің бе? Сен компания бетке ұстарына. Мен қалыңды қайналдым. Қоя тұр. Сен басқа нәрсеге ашуландың, дұрыс па? Сен Синанға тұрмысқа шыға алмайсың, себебі мен оның әкесімен некелесіп қойдым. Есіңді жи. Саған осылай сөйлеуді үйреткен анаң ба? Әрине. Әже күнде әркімнің сөзіне ілесе беретін ақымақ қой. Бір жағынан оған анасы ақылы үйретеді, екінші жағынан әпкесі. Әже басқалар не айтса соны істейді. Иіліп төсек, жайылып жастық болады. Оның бәрі өткен әпке. Бүгінде шылауық топас. Жігерсіз Әже жоқ. Ол өлген. Ол кеше жалғыз өзі туған күнін тойлаған кеште қыршын кетті. Әже Шамқыраның жүрегі жараланып, қара жердің қойнауына берілген. Оның орнына дүниеге Әже Егемен келді. Енді ешкім Әже Егеменді кемсіте алмайды. Ешкім Әже Егеменнің жанын ауырта алмайды. Оған жол бермеймін. Ешкім Әже Егеменді мұқатпайды. Енді мені қорлауға ешкімге жол бермеймін. Әже Егемен, әкеңді адамның етегінен ұстағандықтан солай деп тұрсың ба? Неткен жиіркенішті. Жиіркеніп кеттің бе? Одан да өзіңнің айнадағы бет әлпетіңе қараш. Ашық-шашық көйлек киіп камераға түскеніңе жиіркенбейсің бе? Не болды? Үнсіз қалдың ғой. Әпке, сен не істеп жүргеніңді білесің бе? Әпке, мен сұлулық сайыстарына барып жүргенімде жерден алып жерге салушы едің. Енді өзіңе қараш. Не болды? Бет аузың өзің жек көретін косметикадан көрінбей қалыпты ғой. Әже Егемен, мен сені танымай тұрмын. Бірақ сен менің сіңілім емессің. Сораңды ағызбай сүрт. Сен арманыңа жеттің, қызыңды дүниеге саттың. Бақыт құсын қанат қағып, қалықтап ұшыпты да, сенің арманыңды орындап, ең биік шыңға барып қоныпты. Өшіріңді. Неге жылап тұрсың? Оны осындай халге жеткізген сенсің. Ал, сен өзің армандаған жеке жайға ене ретінде кіретін болдың. Қалай дәтің барды? Қалай барды? Сөйлемеші доғар енді. Оның рухын, болашағын, жүрегін. Өшіріңді. Сені де ана дейді ау. Өшіріңді. Неткен арсыз, аш көзедің. Жаб аузыңды. Жаб, сөйлеме. Сені де біреу дәл осылай шалып жығатын болады. Бұл дүниеде істеген қиянаттың о дүниеге кетпейді. Осы аш көздігің үшін әлі талай рет сазайыңды тартасың. Сол күні мен тағы да қарсы алдыңда тұрам. Ал сен маған басыңды көтеріп қарайда алмайсың, түсінікті ме? Қарайда алмайсың.
Кімге үйленгеніңді түсінесің бе, әке? Енең алдымен қызын. Менің қойныма салмақ болды. Менің қойныма. Алдымен ол екеумізді қоспақ болды. Сен соны білетін бен? Сонда да ұялмайсың бе, әке? Туған анасы балаңның қойнына салғысы келген қызға қалай үйленбексің, айтшы соны. Яғыз жетер енді. Менімен олай сөйлесуші болма. Ол менің әйелім. Айттым бетті. Мейлі, бітсе бітсін. Сен оны мене келестің. Оған тұрмысқа шықтың. Енді өткенді қайтара алмаймыз. Боларс болды бояусыңды. Қызым менің. Сұлу менің. Сіңілің қайда? Кешігіп қалдыңдар. Неге кешіктік? Не деп тұрсың? Қайда кешіктік? Аға, мұнау не тантып тұр? Яғыз, балам, не болды? Әпке, менен ештеңе сұрама. Ырза, көлігімді әкеліп берші. Әке! Әкеммен сөйлесіп, мына мақаланы жоққа шығарамыз. Сіздер менің әкемді боз бала деп жүрсіздер ме? Бұл не деген сұмдық? Әкемнің 19-да қызы бар. 19-да. Сіздер оған жала жаптыңыздар. Жарайды, Гөлхан Мырза, күтеміз. Отыра салып қашып барасың ба? Қолынан келген осы ма? Мұның қалай аталатынын білесің бе? Бұл деген масқара. Сенің әкең. Қазан, маған ұнан айтшы. Сендер мұны әу бастан жоспарлап бедіңдер? Түпкі мақсаттарың менің әкем беді. Оны әкеңнен барып сұрасаңшы. Өзінің қызынан да кішкентай бүлдіршінге көзі қашан түсіпті. Өзінен сұра. Жетер енді, ұқтың ба? Менде нең бар? Менің әкем бала емес. Өзінің сіне өзі жауап берсін. Бірақ менің сіңілім бала ғой. Ақылы толыспаған. Оң солын танымаған. Аузынан ана сүті кеппеген. Осының бәрі әлгі қыздың кесірі. Бәрі соның құйтырғылығы. Селен, өтінем. Оларды тайраңдатпау керек деп қанша рет қақсадым. Қанша рет. Селен, қызым. Тоқта. Сен араласпа. Жағдайды әкесі өзі реттесін. Сен кіріспе. Бірақ мен білгем. Ішім сезген. Ол қызға не керек екенін білгем. Селен, өтінем. Қазір мен онымен сөйлесем. Селен, қызым, тыңдашы. Мен осындамын. Саған осы газетті жегізем. Селен. Мына өтірікті сен ойлап таптың ба? Осының бәрі сенің ісің бе? Өтірік емес. Міне. Бәрі рас.
Бұл өтірік. Жалған. Селин. Қарғы сатсын сені, Хазым. Өмірі көгермей өт. Бұл өтірік. Бірдеңе десеңші. Әке? Аға! Қараш! Мынаны көрдің бе? Әкеміз үйленіп алыпты. Сонда бәрі рас болғаны ма? Газетте жазылғанының барлығы рас болғаны ма? Балам. Не, әке, не? Ясемин дұрыс айтыпты. Ясемин дұрыс айтыпты, әке. Жоқ! Міне көрдің бе? Мен жұрттым. Бұл жалған. Бұл әншейін бір жапырақ қағаз. Жұрттым. Бәрі бітті. Бітті. Шығып тұрындар. Болды. Жоқ. Жоқ! Селин, есіңді жи деймін. Болды. Анашым. Йохан. Йохан. Анашым. Анашым. Селин. Жақындама маған. Жолама. Тиіспе дейм. Енді менің әкем жоқ. Ұстама қолынан. Селин. Көздеріңді жоям. Бәріңді құртам. Йохан, мен алып кетші. Анашым, балаң келіп егіліп тұр. Тұр алсаң, тұршы орныңна. Бізді тастап кетпе өңгере кет. Неге бізді тастап кеттің, анашым? Неге бізге ауырлық артып кеттің? Неге, анашым? Синан. Жыласа көздер ағарсын. Боларс болып қойды. Бұл да өтер кетер. Ең бастысы, Хазым мырза некесін қорғап қалды. Ең бастысы балаларына сескенген жоқ. Енді бәрі амал жоқ, сені қабылдайды. Қабылдамай көрсін. Әпкең мен Хазымның балалары көп замай сенің қолыңды сүйетін болады. Неге бұлай істедің, қызым? Неге? Сенің енді аяғың ауыр емес қой. Неге бұлай істедің? Бұған қалай ғана дәтің барды? Неге анаң ашылып айтпағансың? Неге ескертпедің, жаным-ау? Мұның не? Ақымағым-ау? Мен егде тартқан адамға емес, кедей болса да жас жігітке тұрмысқа шыққанда сүйсінер ме едің, әлде күйінер ме едің? Міне, мен бақуат күйеуге тидім. Енді айтшы, анашым. Жаның жай тапты ма, әлде қабырған қайысты ма?
Әке! Әке, шық бері! Синан! Әке, шық дейм саған! Синан! Әке, шық бері! Синан, оның болмайды, кеттік. Мені жайыма қалдыр! Асықпай сөйлесейік! Жайыма қалдыр дейм! Әке, шық бері! Әке! Балам! Анамның сенің тойыңа арнаған тартуы. Топырағы кеуіп үлгермеген әйеліңнің зиратынан келген сәлем деме. Көрдің бе? Әйелің бізге қарап қалыпты. Қызыңнанына күшкен дәй әйелге қара шәке. Мен бұл қызбен қандай байланысың бар деп сұрағам. Ал сен мені тыйып тастығансың, әке. Сен бәрімізді тыйып тастығансың, әке. Сол кезде ешқайсымызды сөйлетпей қойғансың. Сен өзің де бұл қызды, өз қызымнан кішкентай деп едің ғой. Осылай деген жоқ бедің. Сен оны жүрегіңмен қабылдадың делік. Бірақ санаң қалай жол берді. Ақыл парасатың шәке. Жетер! Жетер! Мені қанша жек көрсеңдер де мейлі. Мені өл-өлгенше кешіре алмауларың мүмкін. Бірақ мен үйленіп, тегімді берген әйелді бұлай қорлауға жол бермейін. Мен таңдауымды жасадым, шешім қабылдадым. Енді сендер сол шешіммен санасуларың керек. Сенің шешіміңді сыйламаймын, әке. Және ешқашан санаспай. Ол сесіңде болсын. Бұл үйде мен сыйлайтын адам қалмады. Рыза, көлігіңді әкел. Күйеуіңнің сөзін естідің бе? Бір сөзбен балаларының аузын шапты. Енді еш қайсы саған сөйлемейді. Сондықтан... Неге аналарға тоқтау айтпадың? Сонша тіл тигізгенде, неге үндемей тұрдың? Неге қой демейсің? Не деген естідің бе? Естідің бе? Олардың сөзінен мен ұялып кеттім. Жерге кіріп кете жаздадым. Ал сенің бетің бүлкетпейді. Жібер оны, Хазан. Жібер.
Менің сіңілім ондай арсыз емес. Мен білем. Сен менің сіңілімсің. Екеуіміз бауырымыз. Мен сен үшін жауап берем. Сен әкемнің аманатысың. Мен мұнда сені құтқару үшін келдім. Сен үшін келдім. Сені құтқаруға асықтым, Эджи. Жүр, сені құтқарам. Жүр, қолынан ұсташ. Бұл жерден кетейікші. Өзіңді де, ана шалды да, мұна масқарадан арашалап ал.